Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Әуелі әдеттегідей аңдатпаға көз жүгіртейік. Дәліздегі дәрістермен құты қашқан өнер ордасы. Ашылғалы бері 4 рет оқу ғимаратын ауыстырған Тәттімбет атындағы колледжге қатысты мәселелер оң шешімін таба ма? Таяу арада өз шешімін табатынына мен сенімдім. Қарағандыға жұмыс сапарымен денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов келді. Еліміздің бас дәрігері Кеншілер шаһарындағы бірқатар медициналық мекемелердің тыныс тіршілігімен танысып, Қарағанды халқының денсаулық саласына қатысты арыз шағымын тыңдады. С 1 января пенсионер за пенсионера будет платить за вас, работодатель уже с 1 июля начнет платить. Қаламызда екінші топтағы мүгедек үй-күйсіз қайыр сұрап жүр. Жаңарқа ауданында баспана кезегінде тұрған азамат күнкөріс қамы үшін Қарағандыға келген. Қазақстан жаңа тарихи кезеңге аяқ басты. Даму жолындағы кез келген ел экономикасымен қатар рухани құндылықтарына да көңіл бөлуі керек. Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты кезекті үндеуін жария етті. Бір тұтас ұлт болу бағытындағы өзекті ойын ортаға салған ұлт көшбасшысы бұл үндеуінде руханият, тарих, мәдениет тақырыбына нақты тоқталып, көптен қордаланып келе жатқан мәселелердің нүктесін қойды. Рухани жаңару хақында бұрынғыдай тарихи тәжірибе мен ұлттық дәстүрлерге шекеден қарамау керек. Керісінше, мәдениет арқылы елдің даму бағытына үн қосып, оның өзегіне айналуы керек. Саясат, экономикамен қатар рухани даму үдерісін естен шығармаған елбасы бұл үндеуінде қоғамдық сананы рухани тұрғыда жаңғыртудың нақты бағыттарын айқындап берді. Өз кезегінде үндеуге арқа жұртының мәдениет қайраткерлері де оң пікірін білдіріп, үн қосты. Қазақстан Республикасы мәдениет қайраткері, қаламыздағы Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театрының директоры Сансызбай Бекболатов та кезекті үндеуде қаузалған тақырыптың мәдениет, ұлттық құндылықтар хақында болғанына қуанышты екенін айтады. Елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңару атты қазақстандықтарға бүгінгі ұлтымыздың болашағы жастарға арналған тарихи бағдарламасы тәуелсіздік еліміздің нақты берік шешімін айқын мақсатын көрсетеді. Елбасымыз айтқандай ұлттық код, ұлттық мәдениет, ұлттық сана бұның барлығы айқындалған кезде ғана рухани жаңғыру орын алады. Рухани жаңғырудың кілті мәдениеті жоғары өнерлі ұрпақ тәрбиелеу. Бұл тұрғыда елбасымыз бүгінгі үндеуінде де мәдениет пен гуманитарлық салада білім беруге толыққанды жағдай жасауымыз керек деген болатын. Қарағанды қаласындағы жалғыз өнер колледжінің жағдайы елбасы айтқан талаптарға жауап бермек түгілі, ашылғалы бері оқу ғимаратына зар болып жүр. Қордаланған мәселелері көп, аталмыш өнер ошағының тыныс тіршілігімен облыс әкімі арнайы танысып қайтты. Бұл Тәттімбет атындағы колледж оркестрінің орындауындағы Моцарттың Фигароның үйлену тойы атты шығармасы. 20 адамға шақталған шағын сыныпта 50 жас өнерпаз тар болса да жанын салып қолындағы аспаптарын ойнап жатыр. Қарағанды қаласындағы жалғыз өнер колледжінің мәселелері болған емес. Облыс әкімінің келгенін пайдаланып ұстаздарға ауымы да бірқатар арыз шағымдарын айтып қалды. Ал енді мына жерде басқала әнге дайындап жатсаңыз қарамағанса бір кішкентай жерде бәлен баяғы оркестр жиналады ғой, ол оркестр екеуі біріне бірі таза келмейді. Ал енді спорт зал деген бір жерде енді ол бір пән жоқ деген сөз. Осымен 4-ші мәрте ғимарат ауыстырып отырған өнер колледжінде қазір 600-ден аса студент білім алып жатыр. Ал бұл ғимараттың сыйымдылығы тек 350-400 орынға ғана шақталған екен. Өз кезегінде білім мекемесіндегі техникалық жарақтардың да әбден тозығы жеткен. Бір ғана дыбыс жазу сабағында студенттер өткен ғасырдан қалған техниканы қолдануға мәжбүр. В группах положенных по стандарту по 15-18 человек. Для того, чтобы опросить детей, мы можем частями в течение всего целого урока, тратя на это время, завести вот только четверых, потому что у нас условия не позволяют. И сейчас уже современная техника, они могут на флешку все это делать, но мы до сих пор пользуемся вот такими аппаратурами. Дети иногда вот просто узнают и думают, да что это такое? Вот смотрите.
Оқу ғимаратының тарлығынан қазір арнайы пәндік сабақтар қаладағы театрлар мен музыкалық мектептерде өтеді. Өз кезегінде әр жерде жүргізілетін сабақтар студенттердің де қалтасына ауырлық етеді, дейді колледж басшылығы. 200-ге тақау мұғалім жұмыс істейді, 600-ге тақау балалар сабақ оқиды, бірақ балалардың бұл жерде сиымдылығы 350-400-ге дейін ғана. Ал қалған балалар үш театрда отыр қазір. Общежитие, үш этажды общежитие бар, соның бір этажында ғана общежитие бар, екі этажы учебный корпус болып кеткен. Сыймайды балалар бұл жерге. Қарибайжанов атындағы концерттік бірлестік бар, соның жаңағы залын пайдаланамыз. Халі мүшкіл өнер ордасының тыныш тіршілігімен танысып қайтқан аймақ басшысы Ерлан Қошанов бұл сұрақтың көптен бері қарастырылып жүргендігін айтып, алдағы уақытта аталған мәселенің оң шешімін тауып қалатындығын жеткізді. Елбасының айтатыны жастар тәрбиесі, талантты жастар тәрбиелеуіміз керек деп. Біз енді мынандай жағдайда әрине талантты жастар тәрбиелеу ол әрине өте күрделі жағдай. Егер біздің талантты жастарымыз дәлізде халықаралық конкурстарға дайындалып жататын болса, ол қандай біздің тарапымыздан қамқорлық, оларға қандай тәрбие. Сондықтан бұл мәселе өзінің шешімін күтіп тұрған, мен бұған дейін де біліп келдім, бірақ бүгін өз көзіммен оның бәрін көріп отырмын. Сондықтан да таяу арада өз шешімін табатынына мен сенімдімін. Дәлізде жүргізілетін дәрістерге қарамастан Тәттімбет колледж өткен жылғы жетістіктері бойынша республика көлемінде бірінші орынға шыққан екен. Бұл ордадан түлеп шыққан жастардың алды Европа кейінгілері Астанадағы өнер академияларында оқып жүр. Айта кетейік, бір ғасырлық тарих бар ескі ғимаратта амалсыздан орын тепкен оқу ордасына биыл 65 жыл толып отыр. Бір өкініштісі, өнер ордасының ұстаздары тағы бір мерейтойымызды тозығы жеткен тар залда қарсы аламыз деп күрсінеді. Жанайдар Майкен, Олжас Хаппасов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қарағандыға жұмыс сапармен келген республиканың бас дәрігері бірқатар медициналық орталықтардың тыныс тіршілігімен танысты. Сондай-ақ министр Елжан Біртанов осы жылдың шілде айынан бастап енетін міндетті медициналық сақтандыру жүйесіне қатысты бірқатар жаңашылдықтарды жергілікті ақ халаттыларға түсіндірді. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. С 1 января пенсионер за пенсионера будет платить за вас, работодатель уже с 1 июля начнет платить. Жұмыс сапарының басын қалалық номері 3-ші емханадан бастаған министр алдымен ем алып жүрген халықпен жүздесті. Сондай-ақ бас дәрігер мекеменің зертханалық диагностикалық орталығымен танысты. Күніне 1000-нан аса адам қабылдайтын бұл емхана заманауи құрылғылармен толық қамтылған, нәтижесінде мекеменің медициналық көмек көрсету көлемі де ұлғайып отыр. Елжан Біртанов технологияның дамуына байланысты заманауи дәрігерлер шалғай аудандардағы халықты облыс орталығына шұбыртпай-ақ онлайн түрде диагноз қоя білу керектігін айтты. Өз кезегінде бұл жедел жәрдем қызметінің де жұмысына сеп болады, дейді министр. Елбасы биылғы жолдауында ақпараттық технологиялардың медицина саласында тиімді пайдалану керектігін айтқан. Осы мақсатта біз де барынша соңғы технологияларды пайдаланып келеміз. Атап айтқанда, болашақ аналарға смартфондарға орнатылатын бағдарламаны іске қостық. Сондай-ақ емделушілерге арналған ақпараттық орталықтар жұмыс істейді. Соның арқасында халық та дәрігерлер де уақыт үнемдеп, сапалы емдеуді жолға қойып жатырмыз. Іссапарын облыстық фармацевтикалық кешенде жалғастырған министр орталықтағы геноинженерлік дәрі жасау цехының жұмысымен танысты. Айта кетейік, бұл кешен осы тектес дәрі шығаратын еліміздегі жалғыз зауыт. 2015 жылы іске қосылған бұл цехтің жылына 4 миллион қорап дәрі шығаруға мүмкіндігі бар. Өзіміздің жеке дәрі сақтайтын қоймамыз да бар. Тағы бір айта кетерлігі, біздің зауытта Қазақстан бойынша жалғыз микробиологиялық және биохимиялық зертханамыз бар. Осының арқасында біз жаңа тиімді дәрі түрлерін шығаруды жоспарлап отырмыз. Сондай-ақ Елжан Біртанов ағымдағы жылы енгізілетін міндетті медициналық сақтандыру жүйесіне қатысты бірқатар тың жаңалықтарымен бөлісті. Оның ішінде осы сақтандыру жүйесіндегі салымнан босатылған әлеуметтік топтарды нақты атап өтті. Өздеріңіз білесіз, үш жалпы санат бар. Бірінші санат ол жұмысшылар, жұмыс істейтін азаматтар, оларға жұмыс берушілер осы бірінші шілдеден бастап төлеуін сақтандыру қорына төлейді. Екінші санат ол мемлекет тарапынан сақтандырылатын азаматтар, пенсионерлер, мүгедектер, жұмыссыз
тіркелінген азаматтар, аналар, мысалы 15 категория бар, оны да тексеру керек. Оның себебі бұл ақпарат түрлі-түрлі мемлекеттік органның несінен, ақпараттық жүйесінен келіп отыр. Соны тексеруге мүмкіндік бар қазір. Үшінші санат ол азамат, өздерін жұмыспен қамтамасатын азаматтар. Аймағымыздағы жұмыс сапары барысында еліміздің бас дәрігерінің жаңадан ашылған Луч нейро оңалту орталығына да барды. Жүйке жүйесі зақымданғандарға көмек көрсететін орталық сирек кездесетін эрготерапия, мануальды терапия сияқты емдеу түрлерін қолданатын бірден бір мекеме. Соңғы технологиямен жарақтанған орталықтың мүмкіндіктерімен танысқан министр медициналық көмектің сапасын арттыру үшін осындай емдеу мекемелерін басқа да аймақтарда ашу керектігін айтты. Шанайдар Майкен, Олжас Хаппасов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қаламызда екінші топтағы мүгедек үй-күйсіз қайыр сұрап жүр. Мүмкіндігі шектеулі жан 2005 жылдан Жаңарқа ауданында баспана кезегіне тіркелгендігін айтады. Алайда ол құжаттары жоғалып кетіп, 2010 жылы құжаттарын қайта жинап тапсыруға мәжбүр болған. Барар жері болмағандықтан бүгінде Жанат Бейсенбеков қаламыздағы мешіт маңын жағалап қайыр сұрауда. Жанаттың айтуынша және анықтамасында көрсетілгендей, басында ісігі бар, қант диабеті, жүрегі және қалқанша безі аурулары бойынша дәрігерге тіркелген. Өткен жылдары облыстық құзырлы органдарға барғанымен, олар көмектесеміз деп жылы жауып шығарып салыпты. Содан бері ешқандай хабар болмаған. Бейсенбек 2005 жылы Жаңарқа ауданына үй кезегіне тіркелген. Алайда ол құжаттары жоғалып кетіп, 2010 жылы қайта жинап өткізеді. Алғашқы өткізген құжаттары сақталмай қалыпты. 2005-тегі құжатты жоқ қып жегенде 2005-ті шайдаттың қолы тұр. Маған көмек ретінде берген бір 10,000 теңге ақшасы болатын. Соның құжатын несі бар? Бұл соғаған қағаз. Сонымен бірге өткізген қағаз ғой, бірақ бүгінде. Ал шайдаттың қағазы жоқ. Копиясын ол кезде бүйтіп қағаз бермейтін. Қазір ғой, соның бәрін береді өзіне. Екінші топтағы мүгедек Қарағандыда танысының үйін уақытша жалдап тұрып жатыр. Өзінің айтуынша үй иесі қайырымды жан. Кейде ауруханада жатқанда дәрі-дәрмегіне ақшасы жетпей қалса, пәтердің ақысын төлей алмай қалады. Үй иесі қиын жағдайда кешіріммен қарайды екен. 2 жылдан астам уақыттан бері осы үйде тұрады. Баспана болса қала жақсы, ауылда дәрігер жоқ. Ауырып қалсам дәрігерге кім апарады дейді. Осы қай жерден әкім болса да маған бір көмек беріп үй берсе болды. Қазір үй берсе мен өз үйімде жатқым келеді. Пенсиям босқа кетіп отыр квартирама. А мен пенсияның қызығын өзім көріп отырған жоқпын бір күні. Бірақ маған керегі қала, өйткені Жаңарқада аппарат ештеңе жоқ, мен сақ болады. А мен осы жақта ауырып қалсам любой больницаға апарып жатқызады. Негізінен мемлекеттік бағдарлама мен баспана 4 топпен беріледі. Бейсенбеков Жаңарқада әлеуметтік аз қамтылған отбасы санаты бойынша 83-ші болып кезекте тұр. Ал ол кезектен қашан жылжып келетінін Жаңар түгілі аудандық салабашылардың өздері де айта алмайды. Себебі биыл 2 қабатты үй салынып, кезекте тұрған 16 отбасыға ғана үй берілмек. 2010 жылы 13-ші шілдеде тіркелген жалғыз басты. Санаты бойынша 83-ші тізімде тұр аз қамтылған отбасылар бойынша. Енді мен оны точно айта алмаймын. Үйді салатын әділ строительство бізге береді, бізге қалай тапсырады. Жоспарлар бар, иә. Мен беріліп беріледі деп мен айта алмаймын. Екінші топтағы мүгедек 37,000 теңге зейнетақы алады. Мешітке жұма демалыс күндері адам көп келетіндіктен сол жерден қайыр сұрап нәпақасын табады. Пәтер ақысын төлеуге зейнетақысы жетпегендіктен қайыр сұрап төлейді. Жаңабек Нарыф, Олжас Қаббасов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Ал тәртіп сақшылары 9 жыл бұрын Асакаров ауданында қоғамдық көлікке қарақшылық шабуыл жасаған 31 жастағы астаналық азаматты құрықтады. Аталмыш оқиға Алматы-Екатеринбург тас жолында 2008 жылы, қарашаның 8-інде Ошағанды ауылының тұсында болыпты. Онда қарақшылар Астана-Сарағаш бағытындағы автобусқа шабуыл жасап, жолаушыларды тонаған. Оқиға барысында жолаушылар жалпы 5 миллион теңгенің көлемінде мүліктерінен айырылған. Қылмыскерді Асакаров аудандық криминалдық полиция бөлімінің қызметкерлері ұстады. Құқықтық тәртіп жедел алдын алу іс-шарасы кезінде Асакаров аудандық ішкі істер бөлімі криминалдық полиция бөлімшесінің қызметкерлерімен 9 жыл іздеуде жүрген қылмыскер қолға түсті. Қазіргі уақытта күдікті азамат уақытша ұстау изоляторына қамалып тергеу амалдары жүргізілуде. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Ағымдағы жылдың шілде айының бірінші күнінен бастап міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне алғашқы жарна төлемдері қабылданады. Осы тұрғыда бүгінде еліміз бойынша түсіндіру жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатыр. Жаңа жүйенің тиімділігі мен жалпы талаптары қандай?
Осы және өзге де сұрақтарға арнамыздың тілшісі жауап іздеп көрді. Міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесіне сәйкес азаматтарға медициналық қызмет екі базалық пакет бойынша көрсетіледі. Біріншісі, еліміздің бюджетінен қаражаттандырылатын болса, екіншісі міндетті сақтандыру бойынша амбулаторлық стационарлық көмек көрсету. Ал әлеуметтік осал тобына жататын тұрғындар үшін ай сайын төлемді мемлекет төлейтін болады. Олардың қатарында көп балалы аналар, мүгедектер, Ұлы Отан соғысының ардагерлері, мектеп оқушылары, студенттер мен жұмыссыздар сынды 12 санат бойынша өзін-өзі қаржылай қамту мүмкіндігі жоқ жандар жатады. Две категории населения. Это население, которое застрахованы. Жұмыспен қамтылған азаматтар үшін жұмыс беруші және жұмысшы өзі жарна төлейді. Ағымдағы жылдың шілде айынан бастап міндетті сақтандыру жүйесіне жұмыс беруші жарна аударып отыруы тиіс. Елімізде міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесі жүзеге асқанға дейін азаматтар өздерінің дәрежесін анықтап алуы керек. Бұқараны екі топқа бөліп қарастырады. Бірі сақтандырылған, екіншісі сақтандырылмаған. Сәуірдің 5-нен бастап 30-шы маусымға дейін емханаларда тұрғындарды тіркеу басталды. Әр тұрғын өзінің статусын анықтау керек. Себебі статусын анықтамаған жағдайда медициналық қызмет көрсетілмейді. Егер де жеке кәсіп иесі болса, онда сақтандыру үшін өзі төлейді. Жылына 16.970 теңгені құрайды. Жалпы облыс бойынша 44 амбулаторлы мекеме қызмет көрсетеді. Оның 15-і жекеменшік медициналық мекеме. Әлемдік тәжірибеде сақтандыру жүйесінің тиімділігі дәлелденген. Ашып айтсақ, Францияның 80%, Германияның 90%, Бельгияның 98% халқы осы әлеуметтік сақтандыру жүйесін қолданады. Аяжан Ералқызы, Исламбек Оспандастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы бейнелеу өнері мұражайында жас қылқалам шеберлерінің көрмесі өтті. Бұл жолы көпшіліктің назарына нөмірі 2-ші өнер мектебінде құрылған ЮНЕСКО клубының тәрбиеленушілерінің жұмыстары ұсынылды. Авторлардың қатарында тәжірибелі суретшілермен қатар шығармашылығын алғаш қалың көрермен назарына ұсынып отырған оқушылар да бар. Фауна Қазақстан деп аталатын мына сурет кішкентай арайдың тырнақалды туындысы. Бүлдіршін бейнелеу жұмыстарының көрмесіне алғаш рет қатысып отыр. Сол себепті де қуанышында шек жоқ. Кішкентай өнерпаз болашақта кеншілер шаһары тақырыбында көлемді жұмыстар жасауды жоспарлап отыр. Қазақстанда бейнелегім келді. Және қызыл кітапқа енген кітап, енген жануарларды қорғау керек екенін айтқым келді. Ал мына шығарма мектептің биылғы түлегі Аннаның соңғы жұмыстарының бірі. Ол бұл туындыны алғаш рет өнер мектебінің фортепиано сыныбына түскенде шабыт оянып суреттегенін айтады. Автор шығарманы дайындау үшін бірнеше күн кеткендігін және болашақтағы жоспарымен де бөлісті. Планирую связать дальнейшем свою жизнь также с ИЗО, возможно, я пойду на өнер мектебім тәмамдаған соң әрі қарай сурет салумен айналыспақшымын. Дизайн мамандығын оқығым келеді. Бәлкім Қарағанды мемлекеттік университетіне болмаса, Қарағанды мемлекеттік техникалық оқу орнына барармын. Әлі нақты шешім қабылдамадым. Өзіме қылқалам шеберлерінен суретші символист Пупильдің шығармаларын ұнайды. Салған туындыларын ерекше ықыласыммен тамашалаймын. Жас суретшілер бүгінгі көрмеге 300-ге жуық шығарма қойған. Өнер мектебінде білім алатын оқушылар өздерінің туындыларын майлы акрил бояулармен әрлеген көрінеді. Сондай ақ қолданбалы өнерден де кенде емес. Аталмыш шара сәуірдің 20-сына дейін жалғаспақ. Анар Қанатқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін 12-ші сәуір дүниежүзілік ғарыш күні. Дәл осы күні осыдан тура 56 жыл бұрын тұңғыш рет Юрий Гагарин көкке көтеріліп ғарышты бағындырудың даңғыл жолын салып берді. Ал содан бері арқа жері ғарыш айлағына айналды. Жарты ғасырлық тарихы бар космонавтика саласы аймағымыздың тарихына қалай жазылғаны жайлы Айдар Дәуренұлы баяндайды. Қарағандының ғарыш айлағы деп аталуы заңдылық, себебі ғарышкерлердің көктегі саяхатынан соң алғаш табан тиетіндер осы арқа аймағы. 2011 жылы Гагарин алаңында ғарышкерлер мен ғалымдардың 50 жылдық еңбегіне арналған мына монумент бой көтерген болатын. Авторы Мұрат Байыспай. Жалпы Кеншілер қаласында ғарыш тақырыбына байланысты тарихи нысандар жеткілікті. Солардың бірі облыстық тарихи өлкетану мұражайындағы ғарыш залы. Мұнда қойылған жәдігерлер бұл салаға қызығушылық танытқандардың көмегімен жиналыпты. Бұл ғарыш бөлмесі Қазақтың батыры Тоқтар Әубәкіровқа арнап ашылған екен. Қазақтан шыққан тұңғыш ғарышкердің әсіресе суреттері мен жеке заттары көптеп жиналған. Бұл бөлме Қазақтан шыққан тұңғыш ғарышкер Тоқтар Оңғарбайұлы Әубәкіровке арналған.
Бұл залдың экспозициясында Тоқтар Әубәкіровтің Армавир училищесінде оқып жүрген кезіндегі ұшу кітабы қойылған, жеке заттары. Сонымен қатар Байқоңыр ғарыш айлағының құрылысына қатысқан біздің жерлесіміз Марат Омарғалиевтің де жеке заттары қойылған. Қаламызда бұдан бөлек ғарышкерлердің құрметіне арналған көшелер де бар. Тағы да бір айтып өтер жайт, тұңғыш әйел ғарышкер Валентина Терешкованың қызметтік лақабаты Чайка деп аталатын қонақ үйде жұмыс жасайды. Оның атымен аталған себебі ғарыштан оралғаннан кейін Валентина Николаевна осы қонақ үйге тұрақтаған. Мамандардың айтқанына сүйенсек, ғарышкер Валентина Терешкова өзінің 70 жылдық мерейтойында Кеншілер қаласына келіп, мұндағы тарихи өлкетану мұражайында болған. Атаулы күнге орай Қарағанды тұрғындарының арасында сауалнама жүргізіп көруді жөн санадық. Шаһар тұрғындарының ғарышқа қатысты білімдері терең екендігіне көзіміз жетті. Сегодня какой праздник? День космонавтики. Какие космонавты знаете? Титов, Гагарин, Терешков. Из Казахстана? Казахстанский. Аубакиров, Тахтар. Сегодня день космонавтики. Из космонавтов мы знаем Юрия Гагарина, Тахтара Аубакирова, Талгата Мусабаева. Қандай-қандай ғарышкерлерді білесіз, Қазақтан шыққан тұңғыш? Енді Аубакиров білеміз. Сосын анау Айымбетті білеміз. Сосын үшінші Мұсабаевты білеміз. Какие космонавты знаете? Тахтар Аубакиров, Юрий Гагарин. День космонавта. А какие космонавты знаете? Гагарин. Еще из Казахстана. Из Казахстана? Аубакиров. Бүгін ғарышкерлер күні. Ғарышкерлер күніне 56 жыл. Қазақтан шыққан қандай ғарышкерлерді білесіз? Қазақтан шыққан Тоқтар Әубәкіров. Бүгінгі таңда ғарышкер мамандығын таңдағандардың саны көп болса да, бәріне бірдей ғарышқа көтерілу бақыты бұйырмайды. Ал аспан әлеміне барып келгендердің есімі тарихтан мәңгі қалады. Байқоңыр жері ғарышқа аттанатын нүкте болса, Қарағанды ғарыштан күтіп алатын ғарыш айлағы болып қала береді. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарының реті міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.